француз полициясы мигрант балалардың туған күні туралы деректерді жалған толтырған үшін айыпталып отыр. Гардианның жазуынша коммерциялық интерсос бастаған бірнеше гуманитарлық ұйым Франция шекарашыларының кәмелет жасына толмаған босқындарды елге кіргізбеу үшін құжаттарына теріс мәліметтер жазғанын анықтады. Біз балалардың туған күні туралы деректерді полицейлердің теріс жазғанын көрдік. Жеткіншектердің бірі туған күні қате көрсетілген құжатты суретке де түсіріп алған, дейді интерсос ұйымының заң мәселелері бойынша көмекшісі Даниэла Зитероса. Оның айтуынша, ұйым өкілдерінің араласуымен шекарашылар балаларды Францияға жіберіпті. Даулы суретті түсірген бала Эритреде 2001 жылы туған. Бірақ француз шекарасындағылар оның туған жылын 2000 жыл деп өзгертіпті. Осылайша оны ересек деп санап елге өткізуден бас тартқан. Былтыр маусым айында Италияға келген жасөспірім Швециядағы ағасына бармақ болыпты. Еуроодақ заңына сай кәмелет жасына толмағандар қасында ересектері болмаса қорғауға алынады. Әрі пана сұрағандардың өтініші орындалып, отбасы мүшелері тұратын елге жіберілуі міндетті. Әзірге француз билігі бұл дауды елеусіз қалдырып отыр. Басылымның жазуынша, көптеген мигранттар еуропалық аймаққа өту үшін алдымен Италияға барады екен. Бірақ олардың көбі француз шекарасынан өте алмайтын көрінеді. Еуропалық одақтың реттегіштері қаржылық ұйымдарды еуроодақтан шығуға әзірленуін ескертті. Independent басылымының тілшісі Хью Джонстың жазуынша банктер, инвесторлар мен олардың клиенттері сақтандыру келісімшарты мен қаржылық құралдардың зардабы тимес үшін тиісті шараларды қолға алуы керек. Айта кетелік, Британия еуроодақтан келер жылдың наурызында шығады. Оқыс жағдайларға дайындықты жоспарлаған кезде барлық қауіп-қатер ескерілуі келісімшарт тарды ұзарту мен қоныс ауыстыру мәселелері де қарастырылғаны жөн. Еуроодақтың банктік сақтандыру және нарықтық реттегіштерінің қаржылық жүйеге төнген қауіпі туралы бірлескен баяндамасында осылай делінеді. Brexit Еуропа елдеріндегі компаниялар мен шаруашылықтардың Ұлыбританияда көрсетілетін қаржылық қызметтерді пайдалануына ықпал етеді. Канада мұздықтарының астынан тұзды көлдер табылды. BBC авторы Мэри Халтон мұның күн жүйесіндегі мұздықтар әлемі туралы жаңа ақпарат екендігіне сенімді. Қалыңдығы 500 метрлік қалың мұз астындағы екі су қойма Арктиканың канадалық бөлігінде орналасқан. Бұл жердегі судың жоғары температурасы Цельсий бағанасы бойынша -10.5 градус. Әрі теңіз суынан 5 есе тұзды. Тұздылығының арқасында ол тұщы сумен салыстырғанда тез қатпайды. Бұл көлдер Канаданың арктикалық архипелагындағы Девон аралында орналасқан Девон Айс Кэп тауын радармен түсіргенде анықталған. Зерттеу жұмыстарымен Альберт университетінің ғалымдары айналысыпты. Бұл ерекше көлдер жүйесі саналады. Антарктиданың 400-ден астам мұзасты көлдері тұщы судан тұрады. Яғни осы жердегі кез келген тірі ағза ерекше саналады, дейді Лондон колледжінің профессоры Мартин Сигер. Гренландиядағы немесе Арктикадағы өзге мұзасты көлдері тұщы болып келеді. Олар мұздықтар еріген кезде пайда болған көрінеді. Әзірге ғалымдар көптеген сауалға жауап таппаған. Шамасы осы аймақта бұл екі көлден де басқа су қоймалар болуы мүмкін. Бірақ олардың көлемін әлі анықтау керек. Зерттеу авторлары бұл көлдер қоршаған ортадан оқшау қалғанына 120 мың жылдан асқанын айтады. Орбитадағы қонақ үй, америкалық Орион Спа стартап осындай тосын бизнес идеяны іске асырмақ ниетте. Орбиталық қонақ үйді 2022 жылға таман ашу жоспарланған, деп жазады Дизин басылымының авторы Том Рейвенсков. Аврора Стейшн деп аталатын алғашқы ғарыштық мейманхана құрылысына 99 миллион доллар жұмсалады. Қонақ үй бөлмелерінің бағасы да аспандап тұр. 12 күнге 9,5 миллион доллар төлеуге тура келеді. Қонағы 4 мейман мен экипаждың 2 мүшесіне арналған. Қонақтар салмақсыздық жағдайының қандай болатынын сезініп, ғарышта түрлі өнімдерді өсіру тәжірибелеріне атсалысып, кейін оны жерге оралғанда құнды кәдесый ретінде өзімен бірге ала алады, деп жазады автор. Ұшар алдында әрбір ғарышкер турист Хьюстондағы Орион Спан оқу орталығына барып сынақтан өтеді. Болашақта компания алғашқы ғарыштық кондоминиумды сатуды жоспарлап отыр.